Сәлем, достар! Достар, мынау менің үйім. Бүгін осы үйде тұрып жатырмын. Қараңдаршы. Йо, йо, ескі демеңдер, е, ескі демеңдер. Бұл нормально так. Осындай терезелері бар енді. Үйдің арт жағына өтейік. Менің машинам қайда өзі? Кім айдап кетті екен, ә? Сен білмейсің бе осы? Мен осы жерге қойған едім. Іздеу керек, іздеу керек. Так, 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 қайда екен, қайда екен? Ё-моё, қайда? Ё-моё, кім алып келді мына бұны? Бұны кім қойған бұл жерге? Ё-моё, баллон тесіліп қалған ба, не болған бұған? Кім айдап кетті? Кім айдауы мүмкін? Так, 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 бұл жерден шығарып алайық. Так, так, так. А, давай, давай, давай. Давай, давай. Ә, давай, давай, кішкене қалды. Давай, давай, давай. Давай. Ә, босайшы, ә, босай. Кия ма, қандай машина өзі бұл? Жо, лучше біз полицейский машинамен барамыз жұмысқа. Так, мынау бола ма? Так, бұл болмайды. Так, Лексусымыз қайда кетті? Так, бұл болмайды. Тоже болмайды. Нет, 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 нет. Жоқ, жоқ. Бұл слишком ескі. Старыйлар болмайды, жоқ. Бізге новый керек, новый. Камара болса, жақсы болар еді. Лексус па, Камара ма, кеттік. Қандай машина алдық? Ё-моё, мына сары машинаны қарашы. Мынау өзі бір салдыр күлдір деп қалған машина болды ғой мынау. Еще полицейский, е. Я, қашан қуып жетеміз мұнда, е, жол берсейші, е, е. Давай, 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 тоқтаңдар, е, полицияға жол беріңдер, давай, е. Көрмей тұрсыңдар ма, артыңда полиция келе жатыр ғой. Бәсе, сөйтсейші, жол беру керек. Полицейскийді көргенде жол беру керек, достар. Мына жақта не бар екен, кәне? Не бар мына жақта? Ә, жасыл, мені көріп тұрсың ба? Давай, жол бер. Йо, аяққа қыстырылмашы сен, ары жүрші. Так, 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 кеттік, кеттік. Скоростьқа басу керек. Ё-моё, скорость, скорость, где скорость? Мына жақта ше, мына жақта не бар өзі, кәне? Светофор жанды ма, немене болды ол? А так, полицейскийміз, е, достар, жол беріңдер. Алдарыңнан тоқтатып, әйтпесе қазір білесіңдер, иә, не болатынын, иә? Иә, кім мынау жерде түтетіп жатқан? Жолда не болып жатыр? Салют екен ғой. Ё-моё, салют екен ғой мынау. Кімнің туған күні болып жатыр, достар? Кімнің туған күні? Салют атып жатыр ғой. Так, қалада кетіп бара жатырық қой осындай крутой болып. Ё-моё, музыка қою керек еді да бұған, иә, бірақ полицейскийлер музыка қоймайды ғой. Так, мына сары машина тағы да келді ғой, иә. Так, мына жаққа өтіп алайық. Так, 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 кеттік, кеттік, кеттік. Ей, жол беріңдер, ей, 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 көрмей тұрсың ба, ей? Мынау бір өзі наглый біреу болды ғой. Кім өзі бұл? Көрмей тұрсың ба, е, жолыңа қарасайшы. Так, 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 мына жаққа қарай жүрейікші, кәне. Крутой тачкилер осы жақта ғой деймін да. Ол қандай қымбат район ба, қаяқта ол өзі, ей? Маша, Медведь дей ма, бірдеңке бар дейді ғой осы жақта. Грини дей ма, тағы не бар бұл жақта? Кәні, көрейікші өзі. Неге жайбасар болып қалдыңдар, я? Тез, тез айдасаңдаршы. Давай, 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 тез, тез айда, е, алдымнан тұрып алма мен. Давай, жолды босат, давай, е, өйстіп жүру керек. Міне, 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 ей. Ё-моё, мына жақта да жүр ғой мына сары машина. Алдымнан шыға берді ғой қайта қайта. Не істесем екен, ә? Вот не істесем екен бұларды? Так, достар, жасыл машина, атыңыз кім еді? Так, ладно, кеттік, кеттік. Дальше, дальше, дальше. Бізге бір Грини дегендер тауып алу керек еді. Человек паук дегендер қай жақта жүр екен өздері? Бірақ тамақ ішіп алу керек еді да, қарнымыз да ашып кетті. Кафеге барып па, бір тамақ жеп, суши, пицца ма жеп алу керек еді негізінде. Тап бір бітпейтін жол болды ғой мынау бір. Қайда баратсыңдар, е, достар? Қарасаңдаршы көздеріңе. Жол беріңдер, жол, жол, жол. Е, көрмей тұрсың ба, не? Давай, давай, тез, тез жүру деген жоқ. Е, менің алдымда, полицияның алдында тез, тез жүрмейсіңдер ғой, иә? Значит, я крутой деген сөз. Ё-моё, мына көбейіп кеткенсіңдер, иә? Қай жақта жүрсіңдер өзі? Мына сары машина шыға берді ғой алдымнан. Кім өзі бұл? Маған жасырынып жүр ма? Че-то, че-то, ё-моё, е, алысқа қайда кетіп бара жатыр бұның бәрі өзі? Біздің машинамыз бұзылып қалды. Так, СТО-ға апару керек. Че-то бағана соғыстық па? Ескі машина ғой өзі. Мынандай светі жанып тұр, но бірақ ұстаға апару керек, мастерге апару керек, иә. Мастер бар ма, жоқ па, иә? Кім біледі, мастер қайда? Өйстіп тоқтап қалады да. Ескі машина болғаннан кейін новыйын алу керек та бізге негізінде. Лексус па, Тойота ма, Камри ма? Че-то мынау болмайды, мынау вообще болмай, ұнамай тұр маған, ұнамай тұр вообще. Бір орында қатып қалды, еще жүрмейді. Ё-моё, неғып жүрмей қалдың? Бензин бітіп қалдың ба? Я баллон тесіліп қалды ма? Неғып жүрмейді? Е, бәсе, жүрсейші, тез, тез жүр, е, давай. Осыдан сатып жіберемін бұл машинаны вообще. Сатып, новый машина алып аламын. Камаро, Порш па, Камаро ма, бірдеңке алып алу керек. Мына вообще шаршап қалыпты, шаршап қалған машина ғой, вообще жүрмейді. Мынаны қара. Мына сары машинаның алдына тағы да келіп қалдық. Ё-моё, төбелесесің ба, е? Не, мені аңдып жүрсің ба, не? Қазір бар ғой, иә, қазір бүйтеміз, қазір вот деп өтіп кетеміз. Давай, давай, бұдан да өтіп кетеміз. Ей, жолдан қашыңдар, жолдан қаш, оу. Я бір суши, пицца жеп алу керек еді да мына жерде. Че-то қарным ашып кетті да. Достар, тіркеліп кетейік. Кәне, кәне, давай, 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 подписаться дегенді басып кетейік. Давай, мен суши, пицца алып алайын, сосын жолығамыз, достар. Давай.